Hükmü kadına düşkün kerektin bir yüzünün avcı uçun, olardı şeytanın azlığına kumunu çekin, oca dayıp davam etti. Olar ne yönüşü, odayla karşı çıktı. Her kalpak. Öl çoğunu ekledi. Tohtat edersin bu adı. Adam odaydan ayrılmıyor. Ya, kazak da uçaksız. Егер қазақша білмейтін орыс тілдері отырса, сразу қазақша деп айтар еді. Но қазақша оқып масқара болып қалмайық. Ең соңғы сөз қалай? А, жоқ. Но қарақалпақ, қарақалпақша, но қарақалпақша. Бірақ ана қазақтың бір көне бір жоқ, бұл жерде енді білмейміз, қазақтарға қазақ тілін жасыра ма екен? Ондай да бола ма? Қазақтарға қазақша. Бірақ енді түркі тілдері деп. Қазір я қоймас. Қайтан тыңдап алмайды, а? Болады. Қайтан тыңдайықшы бір мәрте. Ана соңғы сөзін. Иә, қайтан бір рет тыңдайықшы. Тағы бір тыңдайықшы. Қазақша оқып ұят болып қалдым мен. А, жоқ, жоқ, болды, болды. Тоқтата берсең болады. Неше? Қарақалпақша. Қарақалпақ? Иә. Құдайға қарсы шықты. Әр өз жолымен кетті. Иә, кетті. Аха, дұрыс, дұрыс. Өз жолымен кетті. Қазақ емес, қазақша емес. Құдай бәрібір адамды жақсы көрді. Қазақша емес. Қарақалпақ тілі. Қарақалпақ. Соңғарын нақсы қарақалпақ. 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 Алпысы мүлі. Дұрыс алып берсеңіздер, 13500 теңге болады. Қателессеңіздер, 11500 теңге болады. Әлі 13500 жүрміз ба? Оу. Өзіңізге қол шапалақ болады. Сонымен қанша болды?